жаңа жылдан бастап бизнесмендерге банк шотынан қолма қол ақша шешіп алуға салынған шектеу ұзартылады оның мерзімі 31- бірінші желтоқсанда аяқталуы тиіс бірақ ұлттық банк пен қаржы министрлігі шектеуді тағы ұзартып отыр оған сай шағын бизнес есі бір айда 20, орта бизнес жүз ірі бизнес 150 миллион теңге шеше алады шектеу көлеңкелі экономиканы азайтуға бизнес субъектлерінің ашықтығын арттырып заңсыз жолмен алынған ақшаны оқсатып, жемқорлық фактілерін болдырмауға бағытталған